қайсы жындан түс жаңағындай? Жаңағындай. Жаңағындай жындан түс жаңағын. Жоқ. Айбай мама. Барбарнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге достармен Айша және де бүгінгі видео достармен де өте қызықты, күшті, керемет болады. Себебі бүгін мен тағы да өзімнің тіркелушіммен бірге батылға шығайын деп жатырмын. Бұл батылға мені Сабина және Алихан деген жас блогерлер, енді жақсы каналдар, күшті жүріп келе жатқан блогерлер шақырды. Негізі бұрыннан бері шақырып келе жатқан, сондықтан да сіздер үшін, тіркелушілерім үшін, қолдауларыңыз үшін осы батылды қабыл алайын деп шештім. Қазір енді біз батылға шығамыз, бір-біріміздің үш тапсырмамызды орындаймыз. Осы видеода сіздер менің қалай үш тапсырманы орындағанды көресіздер, ал менің берген Сабина және Алиханның орындаған тапсырмаларын көргілеріңіз келсе, онда олардың каналдарына кіріп, қалай орындағанын бірге көріп кетіңіздер. Мен осы барлығы достар тек қана сіздер үшін шығып жатырмын, сондықтан да сіздердің тіркелгендеріңізді, лайктарыңызды, в общем, қолдағандарыңызды қатты-қатты күтемін. Олай болса достар, біз бірінші маған берілген тапсырманы қарайық. Сізге бәрі бар оқырмандарына жалды сәлем. Бүгін мен Айшамен бірге батылға шығайын деп жатырмын. Сондықтан оған үш задание қоямын. Сіздер видеоның соңына дейін қарап, бағалап, комментария жазып кетіңіздер. Ал енді мен ең алғашқы заданием ең оңай деп ойлаймын. Сен, Айша, өз сіңіліңе Аружанға таңғы ас дайындап беруің тиіссің. Ал саған сәттілік. Достар, только не это. Блин, енді таңғы асқа... Ну, ладно, достар, ну, негізі тапсырма кішкене нормальный. Сондықтан да бір нәрсе істеп енді тапсырманы орындау керек. Енді мен ойлана тұрайын, қандай таңғы ас мен Аружанға әкеп беремін. Сіздер видеоны жалғастырып көріңіздер. Достар, мене мен Аружанға арналған завтракты дайындап болдым. Сіздер уже көргенде бұл жерде нан мен колбаса, несквик и су. Қазір енді Аружанның реакциясын көреміз. Чего реально? Ё-моё! Реально, оно у меня не цена не
батылдары да осындай нәрселер жасап тұрыңдар, жасап тұрыңдар. Әкшілі, рахмет. Сабинаның бізге жіберген екінші тапсырмасын көрейік. Ал менің екінші заданием, Айша, сен өзіне немесе Мұхамеджанға, немесе Аружанға Анноның гримін салып беру керексің, или салдыру керексің. Менің ойымша ол өте қызық болады. Блин, достар. Мен бүгін бетімді құртамын, бірақ енді мен сіздерді жақсы көремін, сондықтан да анамның суретін өзімнің бетіме салайын. Сабина. Енді мен де сені вообще аямайын. Все. Мен бірақ жеңілмеймін, сондықтан да все болды. Енді жоска ойнаймыз. Достар, мен екінші тапсырманы өзімді ануға айналдыру тапсырмасы үшін Магнумға бар жатырмын, себебі бізде гуаш жоқ. Сондықтан да гуаш пен кисточка алуға бар жатырмын. Себебі мен жеңілгім келмейді, менің подписчиктеріммен жеңілді деп айтпау үшін бар жатырмын. Сондықтан да мені міндетті түрде қолдаңыздар. Достар, мен келдім. Кеттім енді алайын гуашымды. Сыр бұл жерде өте көп гуаштың түрлері бар, міне нандай бар, нандай бар, ой, бұл гуаш емес екен, нандай бар еще. Қазір мен таңдаймын. Достар, короче, осыны алатын болдым. Гуаш, краски для детского творчества, алты түсті. Қазір енді кисточка қараймын. Достар, гуашқа арналған кисточкалар айтады жоқ деп, сондықтан да мен қазір басқа жерлерден қарап көрейін. Пока что тек осыны аламын. Достар, мен өзімде канцелярский заттар, осы жерде кисточка болады деген ойламын. Для чего? Для гуаша. Для гуаша? Они же подойдут? Да, подойдут. Вот эти самые лучшие для гуаша. Они вообще считаются колоновкой профессиональной. Это белка настоящая. Можно тогда эту? Вот сколько это? Стоит? 960 тенге. Ага. Достар, мне нам обычная надо. Усындай. Все, енді үйге қайтамыз, чайды үстіреміз. Достар, мен енді екінші тапсырманы орындайын деп жатырмын. Мен нандай, короче, повязка киіп алдым. Себебі, қазір ананы бояған кезде шашыма тиеді, бәріне тиеді. Қазір бояған кезде осылай көтеремін. Лысый башка болам. Блин, короче, қазір Аружан келеді. Аружан уже біледі бұл задание жайлы. Және қазір Аружан мені бояйды. Так, Аружан, давай. Ең бірінші мен сені аппақ тоқырбасқа айналдырып жіберейін. Ано негізі, достар, мынандай болады. Сіздер көріп тұрсыздар. Және соған ұқсас Аржан мені бояуға тұрсады. Міне ақ краска. Мен бірінші рет реально Аржан бояндырып тұрмын. А, жоқ. Мені ақ прямо жеткейі қараш. Көрсей бірінші. Қараңыздар. Жеткей қапет. Так, подожди. Лысый башка. Аржан, смотри, лысая башка. Так, значит, что нам это значит?
Все, бери. Достар болды. Мен болдым, все, мен барлық. Көзім бәрі ауыр жатыр. На көрінезер мен, нам барлығы деген негіз қатуатыр краска. Себе бұл гуаш, специальный краска емес. Сондықтан да сіздерге ұнатыдым ойдамын. Қайсы ауытындан жаңағынды? Жаңағынды? Жаңағынды, жаңағынды, жаңағынды. Достар, менің бетім қазір вообще қатты ашып жатыр, қараңыздар. Қып-қызыл мына жерлерім вообще қатты ашылды. Мен даже сол красканы өзім жуа алмадым. Мамам жуды, еще тағы бір нәрселер жақты сыворотка.
крем солардың бәрін жақтай, сондықтан да на бетім жылтырап тұр, ол крем. Еще бетім на жерлерінде бір нәрселер пайда болды, короче, ужас. Мен негізі достар осын барлығын сіздер үшін істеп жатырмын, неге десеңіздер. Сабинаның тіркелушілері маған күлмес үшін, сіздердің үміттеріңізді ақтау үшін. Егер мен жеңіліп қалсам, онда сіздердің үміттеріңізді ақтай алмаймын. Сондықтан да осын барлығын мен тек сіздер үшін істеп жатырмын. Сондықтан да сіздер міндетті түрде мені қолдауды ұмытпайсыздар деген ойдамын. Ал енді менің бетім кішкене нормально было бастады. Сондықтан да үшінші тапсырмам көрек. Надеюсь, ол хотя бы кішкене жеңілірек, пожалуйста. Давайте көреміз. Енді үшінші заданияға да келіп жеттік. Ең оңай задание деп ойлаймын. Сен Фатимаға екі желаниясын орындатып, көңілін көтеру керексің. Достар, өте күшті задание. Рахмет саған осындай. Қалай рахмет айтсам болады. Осындай қиын заданиеден кейін сен сразу оңай задание бергеніңе рахмет. Короче, достар, бұл өте оңай, сондықтан да мен тезірек орындауға кеттім. Үшінші тапсырманы сүйеу үшін мен қайтадан магнумға келдім. Себебі үшінші тапсырма ол Фатиманы қуантып болатын. Сондықтан да қазір мен Фатиманы қуантамын. Мен ойымша Фатима киндерді және чипсіз жақсы көреді. Сондықтан да осы екі зат арқылы Фатиманы қуантып көрем. Фатиманың сүйіктісі. Все, енді осы арқылы мен Фатиманы қуантып көрем. Кассаға кеттік, достар. Достар, менің батыл видеом аяқталды. Негізі шынды айтсам, осы батылда менің екі тапсырмам өте оңай, ал бір тапсырмам өте қиын болды. Сіздер өзі білетін шығарсыздар, қай тапсырмам маған қатты қиын болғанын. Ол тапсырмадан кейін менде даже бір нәрселер қалды. Енді сіздерге мен кеңес берем, бұны вообще қайталамауға. Оказывается, ол өте аштады. Енді Сабинаға және Алиханға алғысым шексіз осындай батылға шыққанына және қызықты видео түсіргеніне. Негізі мен оларды қатты қинаған жоқпын, мені қинаған сияқты. Оларда андай күшті, андай күлкілі, андай тапсырмалар болды, андай. Сондықтан да олар қатты қинаған жоқ, мен ойымша. Ал мен даже жылағым келді, менде депрессия болды. Вот, достар. Енді сіздер, достар, сіздерге менің үш тапсырмам бар. Шақтыл, сіздерге деп. Шақтыл, сіздерге. Сіздер, ең алдымен осы видеоның описаниесінде бір ссылка бар. Сол ссылканы басуларыңыз керек. Мен күтіп тұрмын. Сол ссылканы басыңыздар. Ол бірінші тапсырмам. Өйтім ой. Екінші тапсырмам. Кішкене қиынырақ. Себебі, достар, екінші тапсырмада сіздер подписаться кнопкасын басуларыңыз керек Сабинаның фэмили каналының ссылкасы менің описаниемде тұр. Тағы да қайталап айтамын. Және сол каналға подписаться етулеріңіз керек. Ал енді үшінші тапсырма өте қиын. Себебі сіздер екеуміздің қайсымыз жеңгенін анықтап, комментарияға жазуларыңыз керек.
достар, пожалуйста, әділ болсыншы, барлығы әділ болсын. Себеп сіздер Сабиналар таңдасаңыздар, онда мен ренжімеймін. Ал егер мен таңдасаңыздар, онда Сабиналар ренжімейді. Бізде барлығы әділ болу керек. Пожалуйста, әділ, әділ. Тағы да қайталап айтайын, достар. Егер сіздер менің Сабина және Айханға қойған тапсырмаларымды қарағыларыңыз келсе, қалай орындаған, описанияға өтіп, бірінші подписация етіп, содан кейін лайк басып, міндетті түрде видеосына комментария жазыңыздар. Олай болса, енді достар, стоп. Сіздерге маңызды бір менің ақпаратым бар. Сіздер үшін өте маңызды, себебі, достар, маған Инстаграмға дәрігіке көп ісіңіз жазасыз, достар, ой, достар деп бұңғы, Айша, пожалуйста, батылға шықшы деп. Негізі, достар, маған көп адам жазады олай, өте көп. Күніне, білмеймін, неше, мен өзім шынымды айтам үлгер алмаймын. Сондықтан да, достар, мен барлықтарыңызды бірде қабылдай алмаймын, мен осылай кезек-кезек сіздерді қабылдаймын, сіздерді қабылдамасам ренжімеңіздер. Себеп сіздердің де кезектеріңіз келеді. Енді достар, міндетті түрде маған және Сабинаның Family каналына подписация етіп, екеумізге де лайк басып, және де комментарияға өздеріңіз анықтап кетіңіздер, кім жеңгенін жеңімпазды әділ болсын, тағы да сіздерден қатты сұраймын. Ой, болса достар, видеоны лайк басасыздар, подписация етесіздер, тағы да айтып жатырмын, неге білмеймін. Соларды сесірілген ойдамын, себебі мен бүгін бетімді өлтіріп алмадым. Я, сұлтан да. Давайте, достар, кездескенше. Қош, сау болыңыздар.